Балалардың техникалық шығармашылығын дамыту заман талабы. Әсіресе авиа үлгілеу спортына деген қызығушылық жоғары. Оралдық оқушылар ұшақпен дронды ұшырудың тілін меңгеруде. Жас таланттар республикалық халықаралық байқауларда өңір намысын абыроймен қорғап жүр. Арнамыздың түсірілім тобы жас инженерлермен тілдесіп келген болатын. Ұшақ басқаруда армандамайтын бала кемдегем облыстық балалар техникалық шығармашылық орталығының авиа үлгілі үйірмесі бала қиялына қанат бітіріп, ұшақты пультпен басқаруды үйретеді. Ол үшін қатысушы өз қолымен ұшақ жасап шығарады. Соңғы жылдары балалар дрон ұшыруды үйренуде. Көзілдірік арқылы дронды алыстан басқарады. Әуе техникасын практикада қолдан бас бұрын компьютер арқылы білімін толықтырады. Белгілі бір уақыт компьютермен жаттығады. Дронмен жұмыс әлемдік деңгейде сұранысқа ие. Әрі кез келгенің қабілеті жете бермейтін спорт түрі дейді үйірме жетекшісі. Бұл жерде балалар деген ұшақпен пультпен басқарып үйренеді. Бұл бағытта авиада үш бағытқа бөлінеді. Еркін ұшатын планер, кордалы и радиомен басқарылатын, пультпен басқарылатын үш бағытқа бөлінеді. Бұл жерде балалар 8-9 жастан бастап келеді. Бұл жерде ұшқыш боламын деп емес, ең біріншіден балалар болашақ инженер боламын деп келу керек. Бұл жерде тек қана шақты тек басқару үйрену емес, оны қалай жасау керек, технологиясы бар өзінің, соның бәрін қамтамасыз етіп үйренеді. Дронды қазір дамытып жатырмыз. Неге десең, қазір дрон қазіргі уақытта керек нәрсе. Бұл алыстан басқарылатын дрон, очки арқылы басқарады. Бұл өзінде республикалық жарыс және халықаралық жарыстар өте көп. Бұл енді басқа мемлекеттерде, Еуропа мемлекеттерінде өте жоғары дамыған. 16 жастағы Даниэль Казымов сабақтан тыс уақытын үйірмедегі жұмысқа арнайды. Авиа бағытындағы білімін жетілдірген жас инженер бүгінде дрондардың техникасын жатқа білет, түрлерін жаңылмай ажыратады. Болашақта алып ұшақты тізгіндеуді армандайды. Қазір үзбей дайындалып, түрлі деңгейдегі жарыстарға қатысу арқылы тәжірибесін шыңдап жүр. Жыл басында Татарстан Республикасының Қазан қаласында өткен Болашақ ойындары халықаралық жарыста Қазақстаннан алғаш рет қатысқан оралдық шәкірт үздік ондықтың тізіміне енді. Айта кетсек, бұл додаға ел президенті Қасым-Жомарт Тоқаев та арнайы келген болатын. Мен авиа үлгілеуге 4 жылдан астам қатысып отырмын. Сол 4 жылда 1 жыл дрондармен қатысуым. Қазан айынан бастап қатыстым. Дрондардың себебі таңдауы, себебі ол маған қызық және ұнайды. Осындай скоростьпен ұшуға ұнайды. Болашақ арманым ол әлем деңгейіндегі әлемді қарау, сол жарыстарға қатысу. Авиа үлгілеу үйірмесінің қатысушылары таяуда оңтүстік Астана, Алматыға сапар шекпек. Бұл биылдыққа екінші сапар. Маусым айында дарынды шәкірттер әлемдік деңгейдегі дрон жарысынан жолдама алса, енді сол сында бақ сынамақ. Айым Сүлейменова, Олег Писаренко, Аймұрат Жағыппар, ТДК 42 телеарнасы.